Шығыс Қазақстанның Үржар ауданында балапан бағдарламасының орындалуында кідіріс жоқ. Таяуда аудан орталығында жаңа бөбекжай ашылды. Кезінде ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетіп, талан таражға түскен екі балабақша бірер күнде мемлекеттің меншігіне қайтарылып, бүлдіршіндерді қабылдайды. Қазір аудан бойынша 6 жасқа дейінгі балалардың 94% мектепке дейінгі тәрбиемен қамтылған. Өңірден Берік Көшер. Алтын ян бабақсам тәлбейіне көркеміз саған деген жөпте ақ ауысын көркмен. Алғас біраз еберіп, ауласына келеміз. Телпіл деген гүл болып, ұшағына енеміз. Бұл балауса балабақшасының бүгінгі күні кеңес үкіметі тараған кезде жекешеленіп кеткен ғимарат ұзақ жылдар бойы басқа бағытта жұмыс істеп тұрған. Өткен жылдың соңында мемлекет меншігіне кері қайтарылды. Жөндеу жұмыстары аяқталған соң Үржар ауылының балаларына есігін айқара ашты. Үш ай болды жұмыс істеп жатқанымызға, төртінші айға кетті. 75 орындық балабақша. Үш топ жұмыс жасайды, 2,5 жастан 6 жасқа дейін балаларды қамтып отырмыз. Бүгінде ауданда 8 балабақша жұмыс істеп тұр, және оларда барлығы 450 бала тәрбиеленуде. Сондай-ақ аудан бүлдіршіндері әрбір мектеп қасынан ашылған шағын орталықтарға барады. Үржар ауданы бойынша мектепке дейінгі тәрбиемен 6 жасқа дейінгі балалардың 94% қамтылған. Мамандардың мәлімдеуінше, алдағы уақытта мемлекеттік балапан бағдарламасы шеңберінде тағы бірнеше балабақша ашылады. Бізде қазір қайтару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді бұйырса, осы биыл 2012-де мына Жаңа Тілек ауылында балабақша ашылады деп отырмыз. Содан кейінгі неміз осы Үржар ауданы орталығында балабақша салынғалы жатыр. Аудандағы мектепке дейінгі мекемелерге бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі негізінде үнемі қолдау көрсетіліп тұрады. Мәселен, балауса балабақшасы ашылғанда жергілікті кәсіпкерлер өз қаражаттарына ішкі жиһаздар және ойыншықтар алып берген. Балалар бақыт үшін олардың бәрі бір кісідей жұмылып жағдай жасап отыр. Ойнаймыз, ертеңге айтамыз, ұйықтаймыз. Сосын бабы қояқ, сосын. Сосын тұрамыз, кетеміз. Үржар ауданында 85 мың тұрғын бар. Мамандардың айтуынша, ауданда соңғы жылдары демографиялық көрсеткіш жоғарылып келеді. Бала тәрбиесіндегі маңызды орын алатын мектепке дейінгі мекемелердің жұмысына ауыл тұрғындары риза. Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстаннан.